Ассалаумағалейкум, құрметті қазақстандықтар, бауырлар, ағайындар, туғандар, кластастар, группаластар. Мен фамилиям Жұмағалиев, атым Руслан. Атырау қаласынанмын. Соңғы мезгілде мен бір күн шақтығым болды, мына Тоқберген Байтасовты бірінші рет көре бастадым. Сосын олардың әңгімелерін тыңдап, бұл не жөнінде әңгімелер. Сосын кейбір бір қызық нәрселерді көре бастадым. Бұлардың ішінде тыңдайтын да бар. Кейбіреулерін мен өзім түсінбеген жерде әрине оны мен ете алмаймын. Сіздерге жасаңдар деп айта алмаймын. Бірақ жаңа айтайын дегенім бірінші. Мен алдында да айтқан болатынмын. Жерде бәрімізде 4 кезең бар. Жаз, күз, көктем, қыс. Сондай күнде де бар. Күннің де жазы, күзі, көктемі, қысы да бар. Темірқазықтың да көктемі, жазы, қысы. Жеті қат көктің бәрінің де сондай кезеңдері бар. Жердің мына кезеңі 3 айдан тұрады. Жазы 3 ай, қысы 3 ай, көктемі 3 ай, күзі 3 ай. Ал күндікі 20 жылдан тұрады. Ал ненікі темірқазықтікі. Негізі 400 жылдан тұрады жаңа. Ол күндік немен санасақ, тәулікпен санасақ 400 жылдан тұрады. Ал егер жұлдыздық немен санасақ, календармен санасақ 394 жылдан тұрады. Енді мая естеріңізде болатын болар, 2012 жылы ақыр заман басталды деп. Ақыр заманы, ол мына біздің мая айтып отыр, бұлар галактика Млечный путь, біздер қазақша айтқанда жаңа құс жолы, немесе темірқазықтың. Олар бірақ бақыт үндеді. Олар басталды, бірақ 394 жылдан. Сонда 2407 жылға дейін бізде күн ысы береді. Күн неге ысы береді? Біріншіден күннен алдында да бір айтқан болатынмын. Күннен жұлдыз тарамайды, күннен сәуле тарамайды, күннен тарайтын толқын деп. Сол толқын, мына әрбір планетаның өзінің орбитасы бар. Bir жағында доғал бұрыш, бір жағында сүйір бұрышы бар. Бәрімізде біз ұшып келе жатырмыз. 220 км секундпен ұшып келе жатқан жерде қалып қойғанда олар доғал бұрышқа тап барады да, алдына шыққанда олар сүйір бұрышқа тап барады. Сол сүйір бұрышқа таққанда жер қысыла бастайды. Сондықтан бізде мына христиан дінін осы сүйір бұрышқа келгенде қысыла бастап, күнде жаңағы темірқазықта қысылғандан термоядрын үзіліп қалады жаңа. Термоядрын жарылыстар болады да, содан жаңағы бізде күннен толқын тарау азайып кетеді. Күннен де, жерден де, жаңа неден де. Енді сол мезгілде бізде ледниковый период, мұз дәуірі деп атадық. Сол сияқты енді қазір біз доғал бұрышына келатырмыз. Доғал бұрышына болғаннан кейін енді жер үлкейе бастайды. Себебі жердің ортасындағы бізде ядро дейміз бе, темір бұл екіге бөліне бастайды. Темірдің несі, Менделеев таблицасы бойынша оның темір бізде 28 атом болу керек. Себебі Менделеев таблицасында 26 деп тұр. Негізі 26 емес 28. Екіге бөлгенде кремний болады. Сонда бізде мантияның бәрі кремний болатын себебі сол. Енді қазір бір кеңейген жерге келгеннен кейін ол тағы да бөліне бастайды. Жердің жаңағы ядросы бөліне бастайды. Бөлінгеннен кейін мантияда үлкейе бастайды. Мантияда бөлініп, ода кеңейе бастаған жерде жер ашыла бастаған сол. Мына Африкалар бөлініп кетіп жатқаны. Мына қаланың ішінде кейбір тесіктер пайда болып жатқаны. Сибирьде тесіктер, үлкен шұңқырлар пайда болып жатқаны. Бәрі соның салдары. Сосын мына Алматыда тау көшуі. Сөйтіп барлығы кеңейе бастайды. Кеңейген сайын олардың бәрі радиоактивный, жаңа атомның зырыппен жарылады көбі. Сөйтіп ана бөлініп, бізде жерде радиоактивный волна көбейе бастайды.
Біздер күннен жылу тараймыз, күннен сәуле тарайды деп ойлаймыз. Шынына келгенде жылу да сәуле тарамайды. Күннен тарайтын толқын. Ол радиоактивный толқын. Сол радиоактивный толқын жерге келеді де, жаңа төменгі жағы ауасы тығыз болғандықтан жаңа қыздыратын микроволновой пеш сияқты. Қыздырады. Тығыздық өзгергенде біз атмосфера, тропосфера, стратосфера деген бар, ауа қабаттар бар. Соған келгенде ауа шағылғанда жарық пайда болады. Лампочка неге жаңағы іші вакуум, сырты давление, сырты қысым. Содан жаңағы толқын неден шығатын, бізде немен келетінде толқын. Жаңа тоқ дегеніміз бізде негізі физикада дұрыс айтпаған. Мына электронда кіреді деген қозғалыс деп тұр. Негізі электрон деген жоқ нәрсе. Электрон жоқ, толқын тарайды. Сол толқын келеді де неден вакуумнан тығыздық атмосфераға қарай ауысқан мезгілде свечение жарық беретін, содан бізде лампочка жанатын содан. Егер де ол электрон, протон, нейтрон болатын болса, ол нені лампочканы сындырып кетер еді. Электрон, протон, нейтрон ол бөлшек. Мұнда бөлшек жоқ, мұнда келген толқын. Енді жерден берге түскеннен кейін жерде кеңейе бастайды, күнде кеңейе бастайды, темірқазықта кеңейе бастайды. Қазір темірқазықтың бір циклында жүрміз қазір. Енді барлық жерде де радиоактивный волна көбейе бастайды. Радиоактивный волна біз облучение басталады. Сондықтан біздің бұрын тек қана жаңа күздің мезгілінде жаңа көктемнің мезгілінде мысалы бізде жаңа щитовидкеде дейміз ғой, сілекей безінде, сосын мына әйелдің омырауында, сосын талақта болатын болса рак, енді қазір барлық клеткада болады. Клетка біз сутегіден тұрады. Екі ішінде тұрғанда клетканың ішінде екі ядро бар. Ядро деп отқаны ол бізде медицина эритроцит дейді, ол эритроцит емес, олардың бәрі сутек атомы. Сутек екі сутегі қосылып кете береді. Ол клетканың ішінде де қосылуы мүмкін, қанның ішінде де қосылуы мүмкін, мидың клеткасының ішінде де қосылуы мүмкін. Сондықтан мына ислам түсіргенде, Алла тағала ислам түсіргенде осы ақыр заманнан қорғау үшін түсірген. Сондықтан мына қазір кішкентай туған балдардың бәрі бірден туғанда неге не болып жатыр? Рак болып жатыр, түрлі ауру болып жатыр. Неге? Себебі біздер балдарды қыдыртамыз, ойламаймыз олардың бәрі. Ойламаған жерде сондай бола береді. Енді ауру көп болады. Мына ата-бабалар жолы, мына Тоқберген Байтасовтың айтып отқан сол. Біздер ол айтып отыр болатын, бірақ неге болатын ол білмейді олар. Себебі оған айтып отыр, сондай болады, сонда ауруға сақ болыңдар деп. Олар, яғни олар аруақтармен кездесіп отыр деген сөз. Енді аруақтармен кездесті деген сөз, аруақтар не айтады? Енді бұрын пирамиданы қалай салды? Технология болмас. Олар да аруақтармен сөйлесіп, қалай салатын сұрап отыр. Соның арқасында салды. Қазір біз бәріміз ғылымды білеміз деп ойлаймыз. Шынына келгенде біз не білеміз? Ештеңе білмейміз. Біздер даже неге күннен жылу тарайтын, күннен сәуле тарайтын да білмейміз. Тарамайтын да білмейміз. Біздер тоқ дегеннің бәрі электрон дейміз, нейтрон деген протон дейміз. Біздің бәрімізді мына есеңгіретіп отқан Эвристің программасы. Бәрімізді партияға қосып отыр, сөйтіп отыр. Енді мына вакцинациямен қарайын деп отыр. Енді бәріміз осының бәрі бізге керек пе, керек емес пе? Бұны осыдан вакцинациядан құтыламын деп баяғыда Лыковтар естерінде болар. Қашып далаға кетті. Чипирование алмаймыз. Кеше мына Вячеслав деген Отрок Вячеслав дейді ғой. Сол балада туғаннан кейін айта бастады осындай болатын. Соған жетпей ол да өліп кетті, мен соған жеткім келмейді деп. Ал біздер қазір қуанышпен жаңа ауырмас үшін, коронавирустан ауырмас үшін. Коронавирус Эвристің несі жаңа программасы. Ал Эвристке Алла тағала өлтіруге рұқсат беріп отыр. Неге? Себебі Аллаға сенбейтін адамдардың бәрі қажет жоқ Аллаға. Біз алтын дәуірге кіріп жатырмыз. Сондықтан дінге келіңіздер. Сендер дінге келгеннен кейін өздерің жеті ата-аталарыңды білесіңдер, нағашыларыңды білесіңдер, қайын жұрттарыңды білесіңдер. Оның бәрін айтып отыр жаңа Тоқберген Байтасовтар. Мен бірақ олармен хабарласқан жоқ, олармен қатынасқаным жоқ. Бірақ мен өзім бөлек ғылыммен айналысамын. Мен ғылыми түрде түсіндіріп айтып отқаным. Енді бізде ауру көбейеді. Себебі бәрі радиоактивный волна. Әсіресе мына бізде неге басымызға бас киім кимейміз үлкен? Себебі киятқан радиоактивный волна мидың ішінде рак болмасын. Денемізге неге киген? Қанның ішінде рак не болмасын, жаңа
қанның ішінде жаңағы екі сутегі қосып кетпесін деп. Біз жазда қысша киінуіміз керек. Себебі киім жаңағы радиоактивті волнаны газ етеді шына келгенде. Соны біз бәріміз киюіміз керек. Егер де мәтөк боламын, бірақ ерте қайтыс боламын десең, пожалуйста, нете бер. Бірақ біз осының бәрін айтып отқанда неге жасамауымыз керек? Бізде қазір адамдардың көбі масонға қарай ауысып кетіп жатыр. Мына елбасы да кезінде Қазақстан дамытамын деп доллар алу үшін қол қойған болар. Но бірақ қалғанымыз қазір мына кеше неге неткенде қажылыққа барамыз деген, вакцинация алмасаң бармаймын деген үшін Алла тағала Саудовская Аравияны суға кетіріп жатыр. Қытайды суға кетіріп жатыр. Мұсылмандар нетпеген үшін. Америка мына вакцинацияны ойлап шығарған американды қар жауып, не жауып, боран болып, дауыл болып бәрін тасалқан шығарып жатыр. Неге? Ол Алланың қаһары басталды. Енді басшылар, сіздер сақ болыңыздар. Сіздер егер де қазір зорлай бастасаңдар, сіздердің үрім-бұтақтарыңыздың бәрі жоқ қылып жібереді. Сондықтан сақ болыңыздар. Сіздер мына байлықтардың бәрі не керек? Үрім-бұтақтарың жоқ болып кететін болса. Халық салғысы келсе салсын, салғысы келсе салмай-ақ қойсын. Біздер қазір қалай біз өзіміз келе бастаймыз? Біреуден неге біреуден біз зависеть етуіміз керек? Біреуге неге бір кіріптар болуымыз керек? Бізге не жетпейді? Бізге жетпейтін сонда бізде қазір майымыз, скоро майдың да уақыт өтеді. Енді біз ең болмаса тамағымызды пісіріп отырмыз. Басқасын. Бізде бір ақшаны алып бір жерге жинап жатыр мысалы. Алматы, Чемкент, Жамбыл сояқта. Банкінің бәрі, авиапредприятие бәрі сол жерде, жолдың бәрі, басқа жердің бәріне жұрдай. Енді ана дала көшіп кетіп, мысалы, солтүстік облыстағы бәрі көшіп кетіп, енді жерімізді басқа бір алу. Неге біз ауыл шаруашылығын неге көтермедік? Тамағымыз дайын болар. Сосын мен айтып отырмын, енді бірімізді нету үшін алға қарай. Мына Тоқберген Байтасов айтып отыр. Дүниежүзінде ең бірінші тіл қазақ тілі бар. Қазақтар бәрін қорғайды деп. Соған қазір мына Тоқаев, Қасым-Жомарт Кемелевич айтып отыр. Новую систему управления государством жасаймыз. Сол жасауымыз керек. Бұл новая система управления государством бұл төртінші коммунистический система емес, капиталистік система емес, халифаттар емес. Біздер ең төртінші система, біздер партия дегенде әрбір рудан, ұлттан бастау, әрбір ұлттан болу керек. Қазақстанда 100-ге жақын ұлт бар. Содан бізде партия, солардың әрбіреуіне не бастасақ, жаңағы депутат. Әрбір ұлт өзінің ішіндегі ең күштісін шығарады. Әрбір ұлт қазақша сөйлеуге тырысады. Біз қазақша қалай болсамыз, қазақша тілде өзіміз сөйлемесек. Бізге келе қазақша білмейтіндерді алуға тырысып жатыр. Бәрі қазақша сөйлеп жатыр. Біз әлі қазақша сөйлеуге кейбіреу ұялады кәдімгі. Естеріңде болса, Адам ата мен Хауа қазақша сөйлеген. 7 қат көктің календар қазақша. Біз ұяламыз. Неге ұяламыз? Біз құлдың тілінен сөйлеміз. Бізде кезінде 1861 жылы романттар отмена крепостных права деген мына орыстардың құлдықтан шығарды. Оған дейін ол қазақтың құлы болды. Енді бізге құлдың құлы болуға тырысып отырмыз кәдімгі. Соған мәз боламыз, құлдың құлы болғанына мәз боламыз. Неге сондай? Біз текті халықпыз. Біз қазір Алла тағала бізге көңіл бөліп отыр. Себебі қазір арабтар бүкіл діннің бәрін бизнес қылып жіберді. Бізде мына имамдардың бәрі діннің бәрін бизнес қылып жіберіп отыр. Бәрі ақша, жинау, нету. Бұлардың бәрі ертең жасалынады. Бұлар адам білмейді деп отқан бұлар. Бәрі Алла тағала біліп отыр. Біздер зікір дегенде, мысалы, мен бұрын болып атты осындай. Намаз оқыған мезгілде менде. Мен ауырғаннан кейін келдім намазға. Намаз оқығаннан кейін менде видение бастала бастады. Неге видение? Қалай? Бар неден сұрағанымда, ойбай шайтан, бәлен түген деп сонымен нетті. Енді малар айтып отқаны, зікір айтсаң, саған видение бастады. Ол таңғы намазда, сосын ақшам намазында. Бір күні мен сол зікірді оқып қараған мезгілде менде тағы да видение бастады. Содан кейін олардың айтып отқаны дұрыс екенін білдім. Егер де біз олар келіп жаңа ғана Әбілқайыр ханды, Қабанбай батырды, солардың бәрі бастарын көтеріп жатыр. Біз неге көтермейміз? Бізде не ондай адам болған жоқ па? Біз өлі жібермей тірі байымайды деген бар. Біздер өзіміздің немізді жойсақ, үрім-бұтағымызды жойсақ, тамырымызды жойсақ,
біз өзіміз ойлаймыз. Сондықтан құрметті ағайын, бірінші бала шағаларыңды қорғауға тырысыңдар, өздеріңді қорғауға тырысыңдар. Қорғау үшін киінуді бастаңдар. Мына әсіресе мына 40-50-дегілер уже шығатындар шығып болдыңдар, байларыңа шықтыңдар, үйлендіңдер. Енді сіздерге мода не керек? Ана әдемі қылып қазақтың, бұрынғы қазақтың киімдері, әжелеріміз бен аталарымыз басында еткен киген киімдерді киіп алыңыздар. Бұл бірінші өлімнен құтқарады, жастарың ұзарады. Екінші, балдарды да киіндіріңіздер. Оны қорғаймыз біздер. Онсыз қазір бізде ауру көбейеді. Енді жаңа айтты ғой, мына ненің бәрі тұзаққа кетеді деп, жаңа вакцинация алғанның бәрі. Ал неге біз оны зорлаймыз? Зорламаңдар. Кім мысалы айтады осыған, әмір береді, соның үрім бұтақтарын, оны жұрт білмеуі мүмкін, Алла тағала біліп отырады. Сондықтан сақ болыңыздар. Мен 2012-ге дейін мен Аллаға сенгенім жоқ. Қазір сенді. Себебі бәрібір сендіреді бізді, бәрібір шығады. Или бір Аллаға сенетін боласың, или өлетін боласың. Екеуінің біреуі. Бәрі ойлайды, мен ауырдым, анау бар, мынау бар. Жоқ, естеріңізде болсын. Оның бәрі, аурудың бәрі Алла тағала. Сен не десің бе? Алланың жолына қарай кіресің бе? Өмірің ұзарады. Келмейсің бе? Ұзармайды. Бізде адамның өмірін Алла тағала бірінші мәңгі жасайтын қылып берген. Бірақ Хауана бірінші не жеп қойса, екінші рет Мұса пайғамбардың мезгілінде Ибрилден сұраған, енді не тілейсің деді. Сол мезгілде Алла ойлаған, бұлар енді мәңгі өмір тілейтін бұлар. Жоқ, бұлар оның орнына бидай тілеген, жаңағы қияр тілеген, помидор тілеген, оғыш тілеген. Алла да қолын бір тілеген. Не істейді енді? Себебі адам көп өмір сүруінде жоқ, есілер тамақ. Біз адам тамақтан өледі. Естеріңізде болсын, мына жеген астықтан, бидайдан, сосын күріштен, картоптан, сол сияқты мына барлық қаштан жеген тамақтың бәрі денеден шықпайды. Олар қалады денеде, сосын содан біз өлеміз. Олар қалай шығады? Қанның бәрі барады да, жаңа неге клетка өткен мезгілде тамақтың бәрі артерияның ішінде қалып қояды. Артерия қалып қойған соң қан дұрыс не бармайды, адам ақылы ең соңында өледі. Сондықтан мына оразаның кезінде де осының бәрін түсіріп отқан сол жаңағы не еткен мезгілде адам шөлдеп, ораза ұстаған мезгілде шөлдейді, су ішіп алып, қан сұйылып, жаңағылар жусын деп нетеді. Сонда да Алла тағала бізді өлмесін, нетсін деп қамқорлап отыр. Бірақ біз ермей отырмыз, неге екенін білмеймін. Бізде кілең умный, вообще супер умныйлар бар ғой. Адамды қазір сен бірдеме айтайын деп жатсың ба? Жоқ, олардың бәрі настолько умный. Сен айтқанын тыңдамайды даже. Умныймыз деп ойлайды шынына келгенде. Бірақ ештеңе оқымаған. Айтып отқан әңгімесі қайда? Баяғыда болған. Біреумен сөйлескен әңгімелерін айтады. Ол факт емес. Сондықтан құрметті ағайындар, бәріміз де есіміз жинайық. Мына келатқан ақыр заман аман сау өтейік. Бұл ештеңе емес. Әлі алдымызда 70-80 градусқа дейін барады ертең температура. Енді мына қазір мына темірқазықтың несі ғой, жазы ғой. Бұл 70-80 градусқа дейін барады. Сол мезгілде біз жердің астынан қала салуымыз керек. Қазір су бітіп кетеді. Суды біз қазірден бастап қарауымыз керек. Қазір бізде су азайып жатыр деп біз айтып отырмыз да, бірақ ешкім ештеңе істеп жатқан жоқ. Қашан ақша бөледі деп. Қазір қазақтың мына нелерін қарап отырсаң, дарынды жастар шығып жатыр. Бұлардың бәрін ары қарай жол көрсетуіміз керек. Бәрін бір жерге бағыттауымыз керек. Қазаққа Алла тағаланың нұры жауып тұр. Біз неге соны пайдаланып дүние жүзіндегі ең бірінші нация болмаймыз? Сондықтан болам дейтіндердің бәрі жиналайық, бастайық. Жүйелі жүрде жұмысты бастайық. Тыңдағандарыңа рахмет. Келесі эфирде кездескенше қош сау болыңыздар.